Ауыл шаруашылы саласы экономиканың драйверіне айналу керек деп елбасы қазақстандықтарға әсіресе шаруаларға тапсырма жүктеген болатын қазіргі таңда осы тапсырманы жүзеге асыру барысында қолға алынған шаралар аз емес. Өңірімізде ауыл шаруашылығының сан түрі кең қанат жайған ауданның бірі ол Зеленов ауданы екені белгілі. Биылғы жылы біздер 230 мың гектар алқапқа егін ектік. Оның 41 мың гектары күздік дәнді дақылдар, 147 мың гектары жаздық дәнді дақылдар, 26 мың үстінде майлы дақылдар. Орташа өнімділігі былтырғымен салыстырғанда биыл шемекі жақсы, жоғары. Былтыр 8 центнерден батын болса, биыл 10 центнерден алып атырмыз. Бұл Зеленов ауданына қарасты Погодаева ауылында орналасқан егіс алқабы. Қазіргі таңда шаруалар майлы дәнді дақылдарды жинастырып жатыр. 2-3 күннің ішінде жиыстыру жұмыстары аяқталмақ. Облыс әкімі егіс алқабына барып шаруалармен тілдескен еді. Осы қазір қарасты алқабы өзі почти 20 жылдай уақыт болады өзі. Оның алды енді қаншама енді қиындықтар не болды. Биыл осы в дальнейшем уже без дорожек, что я сам видел, как техника взновила уже. Я на технике же освоил. Ну, Юрий Ватрик, верно, за мной жирен, за мной жертву надо, уже верно. Бірінен соң бірін жерана дейтін қайтып бәрін дұрыстап етпесе ол екінші қамба келесі беріп. Егіс алқабында бас қосқан диқаншылар биылғы жылы атқарылған жұмыстарды жіп кетсіп, бидайдың шығымы аз болғандығы жайлыда пікір алмасты. Облыс халқын астықпен қамтамасыз етіп отырған жандар отын мәселесінің тапшылығын айтқан еді. Қажеттің бәрін біз енді алдай сөйлеміз керек. Объемді бөлгенде ауданды заявкасымен бөлеміз. Иә. Өздерінде қарастырып, алда онда заявканы беріңіздер. Асқа төлейміз. Келесі жылы қосып берсеңіз. Зеленов ауданында 25 жылдан бері қызмет жасап келе жатқан Бейбіт Асанов мемлекеттің қолдауына ие болып отырғандығын айтып, өнімнің баршасын қамбаға жинағандығын тілге тиек етті. Биыл 2018 жылы еккенімізде 1000 гектардай күздік болды. Сондан 3000 гектар ақбидай, сосын 2100 гектар құмбағыс. Енді қалғаны қазір бір 500 гектардай құмбағыс қалды. Қалғанын бәрін жинап алдық. 2018 жылы ауыл шаруашылығын дамыту үшін республикалық және жергілікті бюджеттен 12,1 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген. Қазіргі таңда қыруар қаржының 73% игеріліпті. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.